Бастауыш бала үшін өмір мені. Бастауыш бала үшін өмір сені. Төрт жыл оқып бастауышты тәмамдап, бүгін міне қоштасады барлығы. Кеше ғана мектепке келген еді, именіп ұлы ұяға енген еді. Төрт жыл бойы сусындатып біліммен ұшатын қанат қағып келді кезі. Қош келіпсіздер, құрметті ата-аналар, қонақтар, ұстаздар, оқушылар. Бүгінгі күн осында отырған бәріміз үшін ерекше күн. Оның ерекшелігі сол, осыдан 4 жыл бұрын мектеп табалдырын жүрексіне аттанған балаларыңыздың білімнің негізі болатын бастауышты оқып, білім алып, ақыл ойлары толысып, оң мен солын ажырататын жақсы мен жаманды айыра білуді үйренді. Осыған орай бүгінгі шәкірттеріміздің ұйымдастыруымен өткізгелі отырған Қош бол бастауыш мектебі атты мерекесін бастауға рұқсат етіңіздер. Толқимыз, толқып тұрсыз баршаңызда. Мұндай күй болған сірі қаншаңызда. Қол соғып қошеметтен шақырайық 4-ші сыныптарды ортамызға. 4-ші А сынып оқушылары, сынып жетекшісі Молдабекова Гүлнәр Мұқашқызы. Төртінші Ә сыныбы, сынып жетекшісі Дәулет Тақуа Әсел Қанатқызы. Төртінші Б сынып оқушылары, сынып жетекшісі Көмекова Гүлжан Жуға Дүйсенқызы. Әсем қала төрінде орналасқан мектебім, білім берер сапалы ұям мектебім. Жастығымның бесігі өзің болдың мектебім. Ақ жекенің арманым көтердің сен мектебім. Ұстазым менің аянбай еңбек еткен аялы алақан Сіздердің алдарыңызда тұрған 4-ші сынып оқушылары, осыдан 4 жыл бұрын 6 жасар бала болса, бүгін міне ес біліп, етек жиған шәкір. Мектеп табалдырын аттаған күннен бастап, әліппемен қоштасу, дәстүрлі наурыз тойлары, әдепті бала, әнші, биші балапан, кішкентай күз аруы, наурыз мерекелері, мәнерлеп оқу сайыстары мен әртүрлі тақырыпта ұйымдастырылған көрмелер, сыныпаралық спорттық жарыстар, ашық сабақтар мен тәрбие сағаттары балалардың есінде ұзақ сақталары сөзсіз. Осы 4 жыл ішінде 4-ші сынып оқушыларының алған марапаттары: халықаралық менталды арифметикадан Алматы, Астана қалаларында өткен жарыстардың жүлдегері, аудандық зерттеу жұмыстары мен шығармашылық жобалар байқауының 2-ші орын иегері, Балапан телеарнасы ұйымдастырған Менің Қазақстаным республикалық байқауының жеңімпазы, халықаралық Русский медвежонок байқауының 1-ші орын иегері Құрман Азат. Халықаралық менталды арифметикадан Астана қаласында өткен жарыстың 1-ші орын иегері Өмірғали Амира. Білген бәйге олимпиадасының 1-ші, 2-ші, 3-ші кезеңінің жүлдегері 1-ші дәрежелі сертификат иесі Жігер Бұлғын. Халықаралық пони байқауының жүлдегерлері: Рысмолдаева Айша, Оспанов Саржан, Зейнолда Мирас, Туралы Зарина, Шыңғыс Камила, Асылбек Аяжан, Айтпай Алижан, Айдос Рүстем. Республикалық өнер байқауында талантымен танылып марапатталған Тұрсынбек Іңкәр. Еркін күрестен, дзюдодан, облыстық, аудандық турнирлардан марапатпен қайтып жүрген спортшылар: Марат Санжар, Базарбай Алихан, Мәулен Нұрасыл, Қазбек Амир, Сейсенбек Мағжан, Сарқытбай Бегасыл, Сайдулла Нұршат, Шәкер Нұрислам, Әділхан Әділ. Және де аудандық Кербұлақ жұлдызы, Балдәурен республикалық газеттерінде мақалалары мен өлеңдері жарияланған Еркін Айдана және Илмахун Бегзат. Міне, бүгін біздің бүлдіршіндер өміріне өшпес із қалдырған бастауыш сыныбымен қоштасып, бір жылға тағы да есейгелі отыр. Ендеше, қызықты да ғаламат өзгерістер сыйлаған
білім нәрмен сусындатқан, өмірде өз жолдарын табуға жол сілтеген ұстаздарына, ата-аналарына өз өнерлерін көрсетуге дайын. Кең пейіл мен ағарманнан нұр алған, туған жердің бақытынан жаралған, орын табар өмір деген аралдан, жүректерің не дейді, шәкірттерім сөйлейді деп, жүректері лүпіл қаққан, қимастық пен қуаныш, аңсау мен арман сезімдер араласқан, осынау сәтте жас түлек сөз кезегі сіздерде. Бала шаққа болашақты жырлатып, шәкірттерге ой түзеткен сымбатты, күн нұрындай сәуле құйған өмірге, армысыздар, ұстаздарым қымбатты. Армысыздар, әжелер мен аналар, ұрпағыңыз күндөзіңнен баталар, ел дәстүрін мәңгі сыйлап оқы деп, үйреткен ғой Абай Ыбырай бабалар. Армысыздар, өр тұлғалы әкелер, қыран қыстай балапанын мәпелер, бүгін міне баста ұшпен қоштасады, азамат боп кешегі сәби еркелер. Мектептен қаншама адам тәлім алған десеңші, атамыз да, әжеміз де, әкеміз де, анамыз да, енді біз де мектептен тәлім алудамыз.
Мектеп менің жарқын көңілім. Мектеп шаттық толы өмірім. Мектеп әнім болып түгілген. Мектеп анам боп та көріндің. Олай болса, келесі өлең жырларымыз Алтыныя мектебімізге арналады. Саған айта жалғысым көп менің, жүректерге жаққан білім шырағын, мектеме арналады бұл әнім. Мектеп маңы толыпты жарасымға, ізгілікке мерім бәр осында, қанат қағып кешегі балапандар, ақыл білім жетіліп санасында. Мектеп үйім, ұстаздарым, атанам, сенен өсіп, сенен ғана нәр алам. Саяң ыстық сен мәуелі бәйтерек тамырланып сан тарапқа тараған. Мектебім білім берер алтын ұям, ер жетім сенде сөзім артта санам. Балған 4 жыл бойы атанамдай, әр қашаққа сиетті атыңбаған. Арада өсе тағы дүркіреп жыл, әр күні балалықтай бір жүрек бұл. Өніңе бораштарман өмір бойы есеген шәкірдіңнің серті деп біл. Мектеп деген білім кені жүркені, мектеп деген ғылымның ең үлкені, мектеп деген тәрбиеші адамға, мектеп деген даналардың мекені, ұлылықтың ардақ тұтар үнемі, алтын ұя ақ босаға киелі. Қанат қаққан білім алып өзіңнен күллі шәкірт саған басын иеді. Мектебім сүйікті мектебім, бауырыңда түлеймін көктемін, сен бұлақ мен қайың бір ашқан, өзіңнен нәр алып көктедім. Өскен жайқалып, бәйтерек алып, жапырақ жайған жастауын. Көз жетпес көлім, мұхтар терең, бал бұлақтардан басталған. Алдымнан күліп ашарман шапағат шуағым ол шапалап, соғады қойлалықтарға тек теле. Құрметті аямайық ұстазды, аялайық алтын ұя мектебі. Тілегім қуат, тілегім құлақ, айтылғанда бір кеңесе. Жеткіген асау жолдардың бәрі, тереймеймен тек белеске. Бүгінгі батыр адуын ақын, көрсемен дұрхан данадай. Кекілі самал тараған, кешегі бала. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деп Абай атамыз айтқандай, алғаш қолымыза қалам ұстатып,
оңымыз бен солымызды танытқан, бізбен бірге қуанып, қырғи кәртті танытып, білім нәрімен сусындатқан. Мектептегі анамыз ұстаз екені бәрімізге мәлім. Балалардың ұстазғарынан ән жырларын айтпас бұрын, ұстаз туралы не айтар едіңдер, балалар? Әр шәкірттің өз баласынан кем көрмей, оқуға, жазуға үйреткен мұғалім еңбегі шексіз. Мұғалім мектептің жүрегі деп Ыбырай атамыз бекер айтпаған. Дұрыс айтасың Айдана, ғылым есі ғалымда, ел қорғаған батырда, тіліне бал тамған ақында, тегеуріні темір балқытқан жұмысшыда, көкті шарлаған ғашкерде, бәрі-бәрі ұстаздан білім мен тәрбие алған. Иә, бұл туралы Батыр Бауыржан атамыз болашақтың басшысында, данасында, ғалымында, еңбекқор егіншісінде, кеншісінде ұстаз өсіреді деген екен. Олай болса, келесі жырларымызды ұстаздарымызға арнаймыз. Алғашқы ұстазымыз анамызбен тең келеді, бар асылын жиып бізге мол береді. Қанатымен су себелеп, асыл жан әр шәкірдің баласынан кем көрмейді. Тек еттің әділдікті, адалдықты, жиендік ажыраттың жамандықты, жалғасты бағы жоғын сенің салған бал деп ұққын әрқашан балаң мықты. Жарық күнге жылы жүзің елестер, құлағымда өзің берген кеңестер, жанарымда ұстатқан қара жол, көзімсамда көретігім белестер. Ұстазым, ұстазым, өзің едің асқағаным, басталған ақ батаңа жасталыпым. Ұғындым ұлылықтың, даналықтың, ұстаздың латынан басталан. Кешегі жабырқау қайыда қалған, шықпаушы едік бір елі айналаңнан, мейірің бе, ұстаздық жүрегің бе, жадынесі баланың жаулап алған, нұр құйған санасына зейіндінің, нұрлышам сәулесінде мейірімің, дарттың адамдықты шәкіртіңе, дамыттың дарын отын бейімдінің. Ұстаздар, сіздерді айтып мақтанамыз, бейнеңіз жүректерде сақталады, біз әлі биіктерден көрінеміз, үміт пен сеніміз ақталады.
all you do. You make learning easy, you listen and fun too. Ұстаз деген жарық күні ғаламның, ұстаз деген анасы ол адамның. Бүкіл әлем мойында еңбегін, сен де одан адам болып жаралдың. Еще со школы рано нам расстаться, еще учиться нам много-много дней, но наступило время нам расставаться с учительницей первой моей. Раньше были просто мы, дочки и сыночки. Лишь трудом писать могли палочки-крючочки. Теперь стоим парадным строем, Жене, малыши. И спасибо вам большое, говорим от всей души. For teaching children lesson to help them as they grow. Let's give them a deal, you as a teacher. Құрметті ұстаздар, біз сіздерді шыдамдылықтарыңыз үшін, мазасыз күндеріңіз үшін, біз үшін ағарған шаштарыңыз үшін жақсы көреміз, әрқашан құрметтейміз. Жасырып, жақсылығымызды асырып жүрген біздің ата-аналарымыз қатарымыздың тені болып, тамағымыз тоқ, көйлегіміздің көк болып жүруі де сол кісілердің арқасы. Ыстығау кім-кімге де әке деген, суыққа жалындырмай мәпелеген, өмірдің соқпағы мен нүрге тартып, алдымен адам бол деп жетелеген дегенде әкенің орны бөлек ау. Әр ана өз баласын мейірімді болса екен, жақсы оқып, елге қалаулы азамат болса екен дейді. Халқымызда мынадай бір нақыл сөз бар. Анаңды Меккеге үш рет арқалап барсаң да, борышыңды өтей алмайсың деген. Алайда ардақты анамыздың ақ сүтін ақтай білгенге не жетсін? Әкешім тілеуімді тілеп жүрген, аумайсың жарығым ол ашық күннен, шаршайсың жұмыс істеп біздер үшін, ақылды балаларың оны білген. Дүниеге әкелген ол да сенің анашың, ақ сүт беріп өсірген ол да сенің анашың, тіл алмасаң кешірген ол да сенің анашың, мәпелеген баласың, аман болсын анашым. Кеудемнен сезім теле ақтарылсын, боламын күнертеңі ақ мақтанышың. Білім алып, тер төге меңбек етем, өзің сенімінді ақтау үшін. Қалайтын баласының сәтті жолын, қуаныш кернепті шат жүрегін. Достарым, тыңдаңыздар анасызын, сіздерге арна байтар ақ тілегін. Келесі кезекті ата-аналарымызға берсек. Қамшат Болатхан қызы. Сіз басқарып отырған, біздің мақтанышымыз болып отырған Күреңбел Қазақ орта мектебінің ұстаздары ұйымын және де бүгінгі кішкентай жаңа тақпақта қыздар айтқандай были маменькиными дочечками и сыночками болған бүгінде жаңағы жоғарғы сыныптардың бірінші баспалдағын аттайын деп отырған балаларымызды бүгінгі мерекелерімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Сіздерге шығармашылық табыс тілейміз. Мұғалімнің еңбегі әрқашанда биікте. Себебі мұғалім болу ол өте қиын және қастерлі мамандық. Мұғалім болу деген ол инемен құдық қазғанмен тепе-тең. Себебі ештеңкені білмей, не әріпті білмей, не оңды, не солды білмей, бас жақ қаяқта, аяқ жақ қаяқта дегенді білмей келген балаларымызды сіздер бүгін міне білдей бір азаматтай қылып отырсыздар. Екіншіден, мына біздің бастауыш сынып мұғалімдері, сіздерге басымызды иеміз. Мыңда бір сіздерге рахмет, себебі сіздердің арқаларыңызда біздің балаларымыз жетістіктерге жетіп, биіктерге жетіп, чемпион атанып,
жаңағы бас жүлделерді еленіп атыр. Балалар, сендерге тілейтініміз тек қана жақсылық. Әрқашанда мына бастауыш сыныпты қалай жақсы деген, өте жақсы деген бағамен бітірсеңіздер, жоғары сынып баспалдағын аттаған кезде, кішкене өзім қобалжып тұрмын, кешіріңіздер. Аттаған кезде тура осы бастауыш сыныпта қандай оқу озаты болдыңыздар, қандай жүлделерде мықты орындар алып жүрдіңіздер жарыстарда, сондай деңгейде жүре берулеріңізге тілектеспіз. Сіздерге әрқашанда ақ жол тілейміз. Мұғалімдер, сіздердің алдарыңызда рахметімізді айтып, басымызды июге рұқсат етіңіздер. Есейіпті бүлдіршін, қалам болар кім білсін, болашағы нұр болсын, қадамдары гүл болсын. Құтты болсын балапан, алғаттаған қадамың, білім деп соққан жүрегің, жолыңа бестік шашамын. Бақытым сенен өзге барма менің, аналық махаббатым шексіз саған, бөлшегі жүрегімнің бал бөбегім. Сен қуанып күл балашым, сен аман боп жүр анашым, жаралған бақыт үшін әлемдегі ешбір ана, ешбір бала мұңаймасын, жыламасын, мұңаймасын, жыламасын. Махаббат мейірімін аямаған, жүрегің сенің алтын саямаған, әлемнің бар жылуы бамон құшағыңнан аялана. Сен қуанып күл балышым, сен аман боп жүр анашым, жаралған бақыт үшін әлемдегі ешбір ана, ешбір бала мұңаймасын, жыламасын, мұңаймасын, жыламасын. Саған аппақ таңды балам, өтемін мәңгі түнді әлғы банам. Бар бала ақтап өрсін анасы түн, баласын өтсін сүйіп барлық ана. Сен қуанып күл балышым, сен аман бұл жүр анашым, жаралған бақыт үшін әлемдегі ешбір ана, ешбір бала мұңаймасын, жыламасын, мұңаймасын, жыламасын. Сен қуанып күл балышым, сен аман боп жүр анашым, жаралған бақыт үшін әлемдегі
бала, мұңаймасын, жыламасын, мұңаймасын, жыламасын, мұңаймасын, жыламасын. Айдана, Аружан, қалай ойлайсыңдар, бізді болашаққа жетелейтін не? Ата-ананың ақылы және болашаққа деген сенім. Бұл сенім елбасы бастауымен жүзеге асырылуда. Қазақ үшін туды тағызым. Бастап бізді бақытқа нұрағы, Уған тансыз әлем бағы үшін. Бастап бізді бақытқа нұрағы, Туған тансыз әлем бағы үшін. Қолдай тау, қолдай дыздала, Топты дәрі ақылды дана. Қазақстан жайна жалында, Нұр ағам мен әрқашан біргеміз, Тәуелсіздік сенің жолында. Нұр ағам мен әрқашан біргеміз, Тәуелсіздік сенің жолында. Арман толы болашақ алда, Қазақстан самға берілға. Елбасым бада, сенімді мен елдің ертеңіңіне, Нұраға да елбасым бада. Менің елбасым, менің елбасым, Ел бақытын Нұрағаны тәңір қолғасын. Нұрағам солған нұрлы жолымен, Қазақстан көпке самғасын. Менің елбасым, менің елбасым, Ел бақытын нұрағаны тәңір қолғасын. Нұрағам солған нұрлы жолымен, Қазақстан көпке самғасын. Қазақстан көпке самғасын. Рухани жаңғыру білім саласының жаңа көкжиегі. Жердің әрбір сайы мен қырқасы, тауы мен өзені тарихтан сыр шертеді.
әрбір жер атауының төкіні туралы талай-талай аңыздар мен әңгімелер де бар. Әрбір өлкенің халқына суықта пана, ыстықта сая болған. Есімдері ел есінде сақталған біртуар перзенттері бар. Осының бәрін жас ұрпақ біліп өсіп келеміз. Мәңгілік ел болуға, қазақ елінің ерлігі мен бірлігінде, ұлтаралық татулығында, дана басшылығында болады. Ел басы бастады, халқы бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып қостады. Осының арқасында ұлттық тәуелсіздікке, қазіргі өркенге қол жеткізді. Біздер үшін тәуелсіздігіміздің құндылығына жететін еш нәрсе жоқ. Көз талдыра көптен күткен, далама жандандыра келді көктем. Мәуелі бәйтеректің басын шауып, күн күлді нұрын шашып көкжиектен. Нұрсұлтан ару қалам асқақ ордам, қалың жұрт қазағыма қақпа болған. Ту ұстап тұлпар мінген бабаларым, бермеген ел намысын жатқа қолдан. Боздағым боз беткейлім бақ қорынған, тарихтың қойнауында тапқан олжам. Баянды бақытымның бастауындай, айналдың астанаға аппақ арман. Сезініп бостандықтың шұғыласын, сан ғасыр армандаған алаш бабым, жалғанды, жалт қаратты жаңа астанам. Бірлікті байрақ етіп, болашаққа барайын, уа жаратқан жол ашмаған. Бүгінде айналаның нұрлы бәрі, тұр естіліп, көңілді сұрдың әні, кешегі бабалардың өсиеті, рухани жаңғырудың бір құрамы. Қазақ елі құрметке мәңгі лайық, тез өркендеп әлемді таңғылайық. Рухани жаңғыруды үшін түсініп, бәрімізде дәл бүгін жаңғырайық. Сүйікті айбыны зор абылайдан, билікті мирас етіп қабыл алған. Ағаны адал ниет арқа тұтып, алаштың абырой артып бақ жаңған. Күмбезің көк тіреге нұрғам алып, ел ордам күн-күн сайын тұр жанарып. Сауығы тарқамаған әнші күші, қазағым жаны жарқын мұрза қалып. Мәңгілік ертек емес епке келер, қозғалса қол ұстасып көппен егер. Тәңірім бармақтай бақтаудай талап, баянды бола берсін деп берігір. Қош айтып көне есепке қол сөздік берешекті келешекке. Олай елдер іргемізде, бір тілек бірле бізде. Жұптасып мәңгі қатар, жасаймыз біз де бірге.
дала болсын елім. Олар сүйіп тілегім. Мен қазақпын рухы биік, шежіресін жаттаған. Мен ән салым қазағым деп, қазағым деп мақтанам. Не боламын сол таулардың
Дархан бейлін, сезімін шексіз,
ғана кіп шкендай бал еді. Биыл ұласын мектепке де келеміз. Білім деген бұл ағына сұсында. Ұстаудадан тәлім тәрбет көлеміз. Бастауыш пен құш қазадың кеседі. Қимай тұрған ұстадарын біздерді. Алдымызда жарқыраған жарқын. Ұмытпаймыз ешқашан да сіздерді. Ұстаз деген қасиетті киелі, оны барлық адамдар да біледі. Айтып қана қоймайықшы, сыйлайық, ата-анадай болған жанды құрметтеп. Қимадым сені соңғы қоңырау. Аттанар сәтте түрінде мұнау. Қимадым сені соңғы қоңырау. Қызықпен талай думанды кешкен. Шығармас сонау жолдарым местен. Тақтаға жазған ұстаз тәлімін. Партада тыңдап үлгі алып өскен. Соңғы қоңырау, соңғы қоңырау. Сыңғырла білін, көңілде тұрау. Арманнан асып, толқындай тасып. Түгілгенің мау, аттанар сәтте. Түрінде мұнау, қимадым сені. Соңғы қоңырау. Соңғы қоңырау, сыңғырла білің, көңілде тұрау. Арнамнан асып, толқындай тасып. Соңғы қоңырау, соңғы қоңырау. Сыңғырла білің, көңілде тұрау. Арнамнан асып, толқындай тасып.
құттықтау сөз Күреңбел қазақ орта мектебінің директоры Қыстаубаева Кәмшат Болатханқызына беріледі. Құрметті оқушылар, апайлары, құрметті ата-аналар, бір жарым сағат балалар өз өнерлерін көрсетті. Мен ойлаймын, ешқайсымыз шаршаған жоқпыз. Өте жоғары деңгейде өтті. Егер сіздер, құрметті ата-аналар, 4-ші сыныпты қазір өтіп дайындасаңыздар, ертең 11-ші сыныпта не істейтіндеріңіз білмеймін мен. Сондықтан ең бірінші осындай мұғалімдермен, осындай оқушылармен мақтанамын. Риза болып отырмын. Әрине, бұндай жаңағы әр номерге шығып, әр номерді көркемдеп, әр номерге жеке киім киген ол ата-аналар сіздердің арқаларыңыз. Үлкен көңіл бөлдіңіздер. Жалпы бұл жерде рухани жаңғыру бар, бұл жерде саясат бар. Сондықтан балаңыз биіктен көрінсін. Тек қана жоғары жақтан көрейік, парламентте, сенатта көрейік, министрден көрейік. Сіздердің балаларыңыз, апайларыңыз сияқты өте сабырлы, шыдамды. Үш класқа да сабақ беремін, ешқашан шаршамаймын. Демалып келемін бұл кластардан. Тапсырма берсең тып-тыныш отырады, орындайды. Сондықтан ата-аналар, мен ойлаймын, ол сіздердің үйде берген тәрбиелеріңіз. Тағы не айтайын дедім? Бір айтайын дедімді ұмытып тұрмын. Енді үш жыл бұрын келген балаларыңыз, жалпы үш класты да бөлуге болмайды. Үш класта балаларыңыз ерекше. Енді ең қиын бұл жерде Әсел апайдың класы 4-ші сыныбына болған. Неше апай ауысты, бірақ та соны білдіртпей балаларыңыз ауыз бірлікті жаңағы өздерінің сабырлығын көрсете білді. Сонан кейін қазір мына үш класта барлығы сыныптары да апайлары да ауыз бірлікпен бәрін жасады, ақылдасып жасады. Ең жақсы, ең жоғары деңгейде көрсетіп отыр бүгінгі мына шараны. Сондықтан ата-аналар, апайлар, балалар, көп-көп сіздерге рахмет. Енді мына екі блоктан бұйырса, 1 сентябрьден кетеді. Үш блокты, мына жерде үш этажды блокты айналады. Сондықтан балаларыңыз жаңартылған бағдарламаға келеді. Мен ойлаймын, бұл жерде енді 11-ші сыныпқа дейін осына составта барлық күл қазір мына площадь алып кетіп отыр. Ертең тура осындай уақытта бір 7-8 жылдан кейін аман есен жүздесейік, аман есен кездесейік. Балаларыңыз мықты болсын, балаларыңыз денсаулықтары зор болсын. Үйлеріңізге, отбасыларыңызға амандық, денсаулық. Енді бағанадан бері балаларыңыз көріп отырсыздар, тек қана жаңағы саясатпен айланысып келе жатыр. Сондықтан ертең 9 мамыр күні Нұр Отан үшін бәріміз келіп дауыс берейік, сіздер сол үшін шақырамын. Енді құрметті ата-аналар, әрине бұл жерде сіздердің үлестеріңіз зор. Сондықтан келіп осы мектепке апайларыңызды қолдап, балаларыңызға қол ұштарыңызды созып, жүгіріп жүрген сіздерге көп рахмет. Күреңбел қазақ орта мектебінің 4-ші сынып оқушысы Оразбаева Аружанның ата-анасы Сабанчиева Алия 4 жыл бойы мектептің қоғамдық жұмысында белсендік танытқаны үшін марапатталады. Үлкен алғысымызды айтамыз. Тура осындай мадақтамамен 4-ші сынып оқушысы Алипова Айсұлудың Құдайбергенова Шынар деген ата-ана марапатталады. Төртінші бір сынып оқушысы Асылбек Аяжанның ата-анасы Қонақбаева Қымбат марапатталады. Бір ай бойы осы сыныппен жүрген апайларына көп-көп рахмет. Ертең 1-ші сыныпқа өздеріңіз көріп отырсыздар. 4 сыныптында білім сапалары өте жақсы. Ертең қазір көріп отырсыздар, бәрі бойшаң, бірдей. Әр сыныпқа кірсеңде балалардың орны ерекше, балалардың әрқайсысы ерекше. Сондықтан 1-ші сыныпқа келген кезде таласпай 3 сыныпқа да келеді деп ойлаймын. Рахмет сіздерге. Бақыт гүлі алдарыңнан ашылсын. Арман ару бақ білекпен асылсын. Біз тілеген ақ тілектер қабыл боп,
құш жолындай ғұмырларға шашылсын деген тілекпен қош бол бастауыш мектеп атты салтанатты жиынды аяқтаймыз. Келген қадамдарыңызға нұр жаусын. Естелік